бүгінгі видеомызда натурал сандардың бөлгіштері мен еселіктері жай және құрама сандар деген тақырыпқа есептер шығарамыз. Жалпы мен видео түсіру мақсатым сіздер сабақта түсінбеген тақырыптарыңызды толық түсініп, яғни есептердің шығару жолын түсіну мақсатында жасаймын. Сондықтан видеоны қараған кезде ешқандай ойсыз, ешқандай ойланбай видеоны, яғни есептерді көшіріп алмаймыз. Бұл жерде есептің шығару жолы түсіндірілген. Қай жолмен шығарамыз, қалай шығарамыз. Сондықтан видеоны менімен қоса есептерді орындай отырып, яғни дәптермен қаламда алып, сол жерде орындай отырып жасасаңыздар, сіздер кез келген есепті осы тақырыпта келетін өз беттеріңізбен шығара алатын боласыз. Сондықтан видеоны қараған кезде көшірмейміз, тек значит біз бұл жерде видеоны қарау кезінде есептердің шығару жолын түсініп алуымыз керек. Жалпы мектепте натурал сандардың бөлгіштері мен еселіктері ұғымын және жай және құрама сандарды өттік. Бұл ұғымдарға тоқталатын болсақ, жай сан дегеніміз не? Жай сан дегеніміз ол бір және өзіне ғана бөлінетін сандарды жай сан деп айтамыз. Және ондай жай сандар шексіз көп. Сонымен қатар құрама сан бар. Құрама сан дегеніміз не? Яғни құрама сан дегеніміз ол екі және одан да көп сандарға бөлінетін сандарды біз құрама сандар деп айтамыз. Енді тапсырмаларды мектептің өздеріңіз мектепте өттіңіздер, сондықтан мен оған тоқталмаймын. Мен бірден есептерге өтетін боламын. А нұсқасының жаттығуы бізде 133 есеп берілген екен. Туған күндері мен айларыңды жазыңдар деп. Жалпы бұл есеп негізі әркім өзі орындайды. Мен әдеттегідей түсіндіріп кетем, қалай орындау керек. Яғни бұл жерде орындалатын нәрсе кез келген туған күнді аласыздар. Мысалы, сіздің өз туған күніңізде күндері мен айларыңды жазыңдар деген. Мысалы, сіз 10-да тудық дейік бір айдың, және ол 7-ші ай болсын. Енді қараңыздар, бірінші сұрақ: әр санның құрама әлде жай сан болатынын анықтаңдар. 10 саны қай санға жатады, 7 саны қай санға жатады? Қарасаңыздар, 10 саны қандай сандарға бөлінеді? 2-ге бөлінеді және 5-ге бөлінеді. Уже түсіндіре, оның өзіне бөлінеді. Бұл сан, яғни құрама сан, бірнеше санға бөлінеді. Ал 7 санына тоқталатын болсақ, 7 санына 1-ге бөлінеді және 7-нің өзіне ғана бөлінеді. Бұл олай болса жай сан. Бірінші тапсырма бойынша осылай әр санның құрама әлде жай сан болатынын анықтайсыздар. Яғни сіздің туған күніңіз бірнеше санға бөліне ме, әлде тек өзіне ғана бөліне ме, немесе 1-ге бөлінеді? Вот сол арқылы анықтайсыздар. Енді әр санның бөлгіштерін табыңдар дейді. Яғни 7-нің бөлгіштері. Бұл тақырыпты өткен боласыздар. Біз 1-мен 7-ге бөле аламыз, 7-ні. А вот 10-ды біз айттық. 1-ге бөлуге болады, 2-ге бөлуге болады, 5-ге бөлуге болады және оның өзіне бөлуге болады. Міне осылай табасыздар. Мынау 10 және 7 сандары міндетті емес. Естеріңізге сақтаңыздар. Тапсырмада өз туған күндер деген әркім өз туған күнін жазады. Мысалы, біреудің туған күні 13-ші май болуы мүмкін. Қараңыздар, екеуі де жай сан. Басқа сандарға бөлінбейді екен. Осылай әрқайсысын жазасыздар, түсінікті ғой? Әр сан үшін үш еселіктен жазыңыздар, яғни еселіктерін жазу керек. Жалпы тақырып бойынша еселіктің не екенін сыныпта өткен боласыздар, иә? Жалпы біздің жағдайымызда мен 10 және 7 сандарын алған болатынмын. Осы арқылы мен егер еселікті түсіндіретін болсам, бөлгіштерін жаздық қой. Мысалға, есебімізде екіншісінде бөлгішін жаз деген, иә? 10 санның бөлгіштері мысалға 1, 2, 5 және 10 сандарына бөлінеді. 7-ні алатын болсақ, ол 1 және 7 сандарына ғана бөлінеді. Түсінікті, иә? Бұл өткен жай сан. Енді еселігіне тоқталайық, оны өттіңіздер дедім сыныпта, бірақ мына жерде көрсеткім келеді. Мысалға, К саны біздің жағдайымызда 10-ға тең болсын, иә? Және Д саны бар. Так, Д саны 1-де болады. Немесе 2-не болады. Так, былай жазайық. Так, енді қараңыздар. Егер деді, К натурал саны, яғни 10, Д натурал санына бөлінсе, яғни 2-ге бөлінсе, бөлінеді ғой. Онда К саны, яғни 10, Д санының, яғни 2-нің еселігі болып табылады. Біздің есебімізде еселігін, әр сан үшін еселікті тап деген, әр санымыз бізде мысалға туған күніміз және айымыз болуы мүмкін ғой. сондықтан осының еселіктерін табамыз. Яғни еселік дегеніміз 10-ға бөлінетін сан. Яғни 10-ға қай сан бөлінеді? 20 бөлінеді, 30 бөлінеді, мысалы 50 бөлінеді. Міне осы сандар үш еселіктен тап деген, яғни бізде осы 10 санның еселіктері. Ал 7-ні алған жағдайда бізде 7-ге бөлінетін сандарды алыстар. Мысалға 7-нің өзі 7-ге бөліне ма? Бөлінеді, еселік ретінде алсаңыздар болады. Немесе 49 саны деген сияқты. Осылай еселігін табастар. Ал бөлгіштері осы санның бөлінетін сандар. Д саны К санның бөлгіші деп аталады деп жаздық қой. Яғни мына жағдайда егер 10-ды 2-ге бөлінемізде, 2 бізде ол 10 санның бөлгіші. Яғни мынау барлығы түсінікті деп ойлаймын. Бұл өздеріңіз орындайтын тапсырма болғандықтан осы берілген ақпарат яғни шығару жолы болып табылады. Сәйкесінше өз туған күндеріңізді, өз туған айларыңызды жазу арқылы есепті шығарасыздар. Жалпы шығару жолы толығымен осы видеода көрсетілді. Олай болса, келесі есепті өтейік. Менің өмірімдегі математика дейді. Бұл жерде де енді тапсырманы орындау барысында қараңыздар. Өзің оқитын сыныптың оқушыларын екі қатарға тең етіп отырғызуға бола ма дейді. Өзің оқитын сыныптың оқушылар санын бірде 3 топқа бөлуге, 4 топқа бөлуге бола ма? Яғни бұның барлығы жаңағы біздің сандардың бөліну-бөлінбеуін бөлгіш немесе еселігін табу арқылы тақырыпқа арналғандықтан өз сыныптарыңыздағы балалардың санын аласыздар. Оқушы, жалпы неше оқушы бар? 24 оқушы болса, 12-ден және 12 ғып 2-ге бөліп отырғызуға болады. Яғни тең бөлінеді. Олай болса, я деп жазасыздар. Ал егер оқушы саны сіздерде 25 болатын болса, бұл тақ саны 2-ге тең бөлінбейді. Олай болса, жоқ деп жауап бересіздер. Осылай әр сынып, яғни әр түрлі бала, әр түрлі мектептен, әр түрлі сыныптан, иә. Сондықтан есеп шығару барысында өз сыныбыңызды аласыз, сондағы оқушылардың санын алып, сол осы берілген тапсырманы орындайсыздар. Мысалы, екіншісінде өзің оқитын сыныптың оқушыларының саны дейді, 1-3 топқа бөлінеді. Мысалы, 21 бала болса, 7-7-тен 3-ке бөлігі болады, солай ма? Оны ешқандай ойлаудың қажет жоқ, сол сандаласыдарды 3-ке бөлістер, 3-ке нақты бөлісе қалдықсыз. Онда сіздер я болады, яғни немесе болмайды деп жауап бересіздер. Яғни 134-ші есепті орындау барысында өз беттеріңізбен не орындайсыздар, не себепті өйткені әр сыныпта оқушы саны әртүрлі. Тек мынау сұрақтарға дұрыстап жауап берсеңіздер болды. 135-ші есепке тоқталатын болсақ, 103 санына еселік үш таңбалы сандардан дейді, 144 санынан үлкен, бірақ 170 санынан кіші жай үш таңбалы сандардан тұратын натурал сандардан тізбегін жазыңдар дейді. Осы екі есепті берген екен, 103 санына еселік жаңа алдыңғы есепте түсіндіргенде 103-ке еселік сандарды табу керекпіз. Мысалға, так, олай болса, мына жерде 103 санына еселік сандар дегеніміз 103-ке бөлінетін сандар ғой. Мысалға 206-ны алатын болсақ, 103-ке бөлінеді, еселік болып табылады. Так, 309-ды алайық, бұл да бөлінеді. Бұл бізде 103 санның еселігі және 412 санында еселік болып табылады. Енді 3-ші, так, 3 таңбалы сандардан, яғни 206, 104-12 дұрыс. Екінші есеп 140 санынан үлкен, бірақ 170 санынан кіші жай үш таңбалы сандар дейді. Яғни жай сандар бізде сол өзіне ғана бөлінетін сан, басқа санға бөлінбейді. Мысалға 141 санын алатын болсақ, 140 санынан үлкен деп тұрған. Ол сан жай сан, өйткені өзіне ғана бөлінеді және бірге бөлінеді. 143 деген санды алып, бұл санда өзіне ғана бөлінеді, иә? 143-ке бөлінеді және бірге бөлінеді. Так, келесі сан 170-тен аспайтын 163 сан алсақ болады. Бұл сан ешқандай санға бөлінбейді. Мына жерде 141 бөлінеді, 141 3-ке бөлінеді өйткені. 3-ке бөлсек бізде 141 3-ке 12 4-е 141-ді 3-ке бөлінеді. 47 болады, иә, сондықтан бұл сан болмайды, иә, енді бізге тағы бір сан табу керек. Бұл бізде 170-тен аспау керек, 140-тан төмен болмау керек. 167 сандыр рейсан болдық. Енді кітаптарыңызды мұнан қосалқы беті бар, соны қарасаңыздар мыңға дейінгі рейсандар бар, сол осы диапазоннан 140-170-нің арасын қарап жасаңыздар болады. Так, бұл 136-шы есептің жауабы, енді 137-шы есеп. Ой, 35-шы есептің жауабы, 36-шы есеп көтеміз. Так, есебімізде берілген 997, 977, 971 тізбегінде 970 саннан үлкен, бірақ 1000 саннан кіші қандай жай сандар жазылмаған дейді. Осы тізбекке жазу керекпіз. Жалпы бұл есепті шығару барысында мына кестені қолдансаңыздар болады. Міне кесте берілген, осы жерде бізде жаңағы айтылған диапазонға, яғни 997-ден 971 аралығында, 970-900 санның арасына жататын сандарды қарайсыздар. Осы кесте берілген, сіздің кітаптарыңызда бар, соны қолдансаңыздар болады. Яғни 971, 977, 983, 991, 997. Жалпы өз барлығы 580 екені, 70 пен 1000-нің арасындағы сан. Енді қараңыздар, қайсысы бар? 997 бар. 997 бар. 977 де бар. Міне, қараңыздар, 977 бар. Және 971 бар. Сонда қайсы жоқ? 983 және 991 сандары. Яғни осы екеуін жазасыздар. 900. Так. 83 және 991 сандары. Осы тізбек берілген, мұны қараңыздар. Тізбекте дейді 970 саннан үлкен, бірақ 1000 саннан кіші сандар, жай сандар тең. Осыны жазасыздар. Енді бұл қиындық тудырмайды деп ойлаймын. Бұндай есептерде осы кестені қолдансаңыздар болады. Мыңға дейінгі сандар, но білесіздер иә, ондай сандар шексіз көп. Естеріңізде сақтаңыздар. 137-ші есепке тоқталып, так, 2, 3, 5, 11, 14, 15, 25, 42, 89, 91 сандарының ішінен деді жай сандарды, құрама сандарды, 75-тің бөлгіштері болатын теріп жазындар, жетіге есеп болатын сандар. Енді жай сандар дегеніміз тек өзіне бөлінетін сандар, оны жазып шығамыз. Құрама сандар, яғни өзіне және 2 немесе одан көп сандарға бөлінетіндер. Бөлгіштері дегеніміз 75-ті қай сандарға бөлуге болады? Және 7-ге еселік болатын, яғни қай санды 7-ге бөлуге болады. Барлығы түсінікті деп ойлаймын, осы реттен тапсырманы орындаймыз. Енді біріншіден орындайтын болсақ, жай сандарды жазған кезде 2 жай сан, 3 жай сан, 5 жай сан, 11 жай сан, 14 жай санға жатпайды, өйткені ол 2-ге, 7-ге өзіне бөлінеді және бірге бөлінеді. 15 тоже жатпайды, 25 жатпайды, 42-де жатпайды, 89 қандай сандарға бөлінеді? 1 және осы өзіне ғана бөлінеді, олай болса 89 тестер. Және 91-де бізде жай санға жатады, өйткені ол бөлінбейді ешқандай басқа сандарға. Екіншіде енді түсінікті деп ойлаймын, құрама сандар, яғни мынаның ішіне жатпаған сандар. 11-ден кейін қандай сан болды? Бізде 14 болды, 15 болды, 25 болды және 42 болды. Бұның бары қарама сандар, өйткені 2 және одан көп сандарға бөлінеді. Үшіншіге тоқталып, 75-тің бөлгіштері болады. Яғни 75-ті қай сандарға бөлу болады? 3-ке бөле аламыз, 5-ке бөле аламыз, 15-ке және 25-ке бөлеміз. Олай болса, 75-тің бөлгіштері болып 3, 5, 15, 25 деп жазасыздар. Барлығы бөлінеді осы 75. Так, және 4-ші 7-ге еселік болатын сан, яғни 7-ге қай санды бөле аламыз? 14-ті бөле аламыз, 42-ні бөле аламыз. Так. 40-ті мына жерде, мына 91 жай санға жатпайды, өйткені 7-ге бөлінеді. Олай болса, қараңыздар. Так, 14 саны болады. Және 42 болады, еселігі 7-нің және 91 болады. 91 саны 7-ге бөлініп тұр, олай болса бұл жай сан емес. Жай санның ережесін білеміз ғой, өзіне және бірге ғана бөлінетін сандар. Жақсы, үлгермей жатсаңыздар, видеоны паузаға қойып қарап жазыңыздар және менімен қатар орындап отырыңыздар. 138-ші есепке өтеміз. 18-42 сандарының дейді барлық бөлгіштердің өз суретімен айтып беріңдер. Яны осы екі сан қандай сандарға бөлінеді соны жазу керекпіз. Бірінші есепке тоқталып. Так, 18 саны бірге бөлінеді. 42 саны да бірге бөлінеді. 2-ден 2-ге бөлінеді. Так, 2-де 3-ге бөлігі болады. Так, 4-ке бөлінбейді. 5-ке бөлінбейді, 6-ға бөлінеді. 7-ге 42-ге бөлінеді, бірақ 18 бөлінбейді, сондықтан жазбаймыз. Так, 2-де 9-ға бөлінеді. 8-ге бөлінбейді екен. Так, 18-18-ге бөлінеді, және 42-де. Так, 42-18-ге бөлінсек, неше болады, 3 па? Так, 18 жатпайды. 2-де бөлінетін болса, 18-18-ге бөлінеді, бірақ 42-18-ге бөлінбейді. Сондықтан 18 жатпайды. Онда осы тізбек болады. Так, және 48-75 сандарының барлық бөлгіштерін кем өретінен айтып береді. Мына жерде балалар есептің берілгенде мұқият болыңыздар, енді оқытушыдан қосымша сұрайсыздар. Ортақ бөлгіштері деп тұрған жоқ, принципе, можно жазуға қашты, я? Олай болса, мысалға қараңыздарым, мына жерде біз насанды жазамыз бай. 42-7-ге бөлінеді олай. Мұнда 7-інде қалдырма жазу керек боламыз. 7, 9, және 18 сандары. Барлық бөлгіштері енді 48-75 сандарының барлық бөлгіштерін кем өретімен. Әлде әрқайсыны жеке-жеке жазу керек па? Былай жасақшы. 18-дікін жеке жазамыз, 42-дікін жеке жазамыз. Негізі былай біріктіріп бергеніне қарағанда екеуіне бірдей сандар жазу керек сияқты. Онда 42-дікін жазамыз өз өретімен. Біріктіріп жаздық деп есептейікші, мұна өйткені екінші тапсырма, мысалы 47-75 сандарын А, Б деп бөліп бермеген. Мен біріктіріп жаздым. Мысалға А дейік та, мысалға 48-ге бөлінетін сандар жазады. Мысалға кем үреті 48-48-дің өзіне бөлінеді, 24-ке бөлінеді, 16-ға бөлігі болады, 12-ке бөлігі болады, 8-ге бөлігі болады, 6-ға бөлігі болады. 4, 2 және 1. Ал бұл нұсқасында 75 санын жазамыз. 75-тің өзіне бөлінеді, 25-ке бөлінеді, 15-ке бөлінеді, 5-ке бөлінеді, 3-ке бөлінеді және қайсына бөлінеді? 1-ге бөлінеді. Бұл осы ретпен жазасыздар. Так, 139-шы есеп 5-ке де 4-ке де 2-ге де 7-ке де еселік болатын 4 санды атаңдар. Бұл жерде 5-ке де 4-ке де бөлінетін сан. Яғни 5-4 сандар кірмейді, 2-нің көбейтіндісін алып 20, 2-ні де бөлінеді, 200, 2-ні де бөлінеді, 400, 2-ні де бөлінеді, 600, 2-ні де бөлінеді. Яғни 5-ке де 4-ке де еселік болатын 4 санды жаздық. Екінші есепте 2-ге де 7-ге де бөлінетін сан 14, 28, 42 және 56 сандар. Яғни еселік болатын 4 санды таңда деген ұстау жазасыздар. Келесі 140-шы есеп 70 қорап қарындашты жәшіктерге салу керек. 5 қорап, 8 қорап, 14 қорап сиятын жәшіктер бар болса, олардың қайсыларын алған ыңғайлы. Яғни қайсысын алу арқылы біз оны шығара аламыз. Так, бұл жерде 5 қорап немесе 14 қорап ыңғайлы деп ойлаймын. Жазайық орау үшін. Так. Скоро немесе төрт кораптан сиятын жәшіктер алған жөн. Жәшіктер алған аңғайлы деп жазайық, иә. Так. Яғни өзі 70 болатын болса, 5-ке бөлсек 14 болады, немесе 14-ке бөлсек 5 болады. Енді бұл жерде тиімділігі айтылмаған, қайсына алу ыңғайлы деген, немесе 5, немесе 14-ті аласыңдар. 78-ге тең бөлінбейді, сондықтан бұл нұсқа бізге келмейді. 141-ші есепке өтеміз. 502 саны дейді. 22.088 санын бөлгіші дейді. Яғни бұл жерде жауапты я жоқ деп жазасыздар. Мына жерде бөлгіші дегеніміз 22.088 сіздерде осы санға бөлінсе, яғни 502-ге. Мұнда сіздер «Я» деп жауап бересіздер. Яғни бөліне калькулятор алып тексересіздер, немесе өздеріңіз шығарсыздар. «Я» деп жазамыз. Енді қараңыздар, 65667 саны дейді, 3127 санының еселігі бола ма дейді. Яғни теңге бөлінсе, ол еселігі болады деген сөз. «Я» деп жазасыздар. Так, енді 13188 сан берілген. Сол сан 24 санының еселігі бола ма дейді. 24-ке бөліп көресіздер, теңге бөлінсе, я бөлінбесе, яғни жоқ деген сөз. Так, және 762 саны дейді, 16664 санның бөлгіші бола ма дейді. Яғни 762-ке бөліне ме деген жоқ дейміз, яғни бұл тең бөлінбейді. Так, келесі 93 саны, 9579 санның бөлгіші бола ма дейді. Бөліп көреміз, 103 болады екен, яғни «Я» деп жазасыздар. 25400 саны, 154 санының еселігі дейді. Тағы да бөлесіздер, бөлінсе «Я», бөлінбесе «жоқ» болады. Так, 7-ші, 5372 саны, 68 санының еселігі дейді. «Я». Және 4555 саны 911 санының бөлгіші болатыны дұрыс па дейді. Я бөлінеді, олай болса дұрыс деп жазасыздар. Міне бұл 141-ші есептің жауабы. Үлгермей жатсаңыздар, видеоны пауза алып қойып орындасаңыздар болады. Так, келесі есепке өтейік. 142-ші есеп. Так, 7 кіші адан кіші 27-тен. 50 кіші X-тен кіші 83-тен, B 105 пен 330-ның арасында, Y 918-905, 55 кеңістер қанатының барлық жайсандар табында. Енді бұл есеп негізі оңай. Өздеріңіз мынау кестені қолданып, шығарып көрсеңіздер болады. Осы аралыққа жататын сандар табастар. 7 кіші адан дейді. Так, А 7 мен 27-ның арасында жату керек. Б 305 пен 330-тың арасында жату керек, X 50 мен 83-тің және Y 918 пен 955-тің арасында жату керек. Осы жай сандарды табамыз. Видеоны пауза қойып жазып көріңіздер, содан кейін менің шешімімді салыстырасыздар. Так, 11, 13, 17, 19 және 23. Екінші есепте 50 мен 83-тің арасы 51, 53, 59, 61, 71, 73, 79. Так, 50 мен 83-тің арасы дейді, тексерейікші. Так, 50, 53, 59, 61, 67, 77, 79, 83 дегенне бізде 83-тің өзі жатпайды, екені кіші болу керек. 71, 79. Так. Так, үшінші 305 пен 330 арасындағы сандар. Так, кестені қолданасыздар. 305-тен басталса, яғни бұл жерде 307 жатады. 311, 313, 317. Так, 30-ға дейін, яғни 331 кірмейді бізде. Так, 4-шісі 918, 955. 918 болатын болса 919 жатады. 929 жатады. 937 жатады. 941 рейсан. 947 және 973 жатады. Міне осындай жай сандар. Кестені ашып, тексеріп шықсаңыздар болады. Так, 317. 317 бізде. 3-шіде мен 320 емес, 330 мына жерде қалдырып кеткен сияқтымын ғой. 317-ден кейін. Так. 317-ден кейін. Тағы да сандар болу керек мына жерде. 319-да бізде жатады 323, 323, 2-де үшкеде бөлінбейді, 323-де жатады және 329-де жайсан. Так, келесі есебімізге өтейік. 43-ші есеп 24-тің бөлгіші және 6-ға еселік. Екеуі осы 24-ке бөлінетін сан, бірақ 6-ға ол еселік болауы керек. 24-ке бөлінетін сан 12 және ол 6-ға да бөлінеді. Екінші 36-тің бөлгіші және 9-ға еселік. 18. Так, 36-тің бөлгіші 18 болса 18 жатады, я, өйткені бізді. Так, бұл жерде 9-да 18-де болады. 18-ге бөлсеңіздер 18 9-ға да бөлінеді, еселік болады. Үшінші 100-дің бөлгіші 20-ға еселік. Так, 20 санын алсақ болады, 100 20-ға бөлінеді, яғни бөлгіші 100-дің, және 20-20-ға бөлінеді, еселігі болады. Және 4-ші 108-дің бөлгіші және 36-ға еселік болатын сандар. 108-ді бұл жерде де 36. Сол санның өз болады, 36. 108-ді 36-ға бөлуге болады, 3-тен және 36-ға еселік болады. 143-ші есептің жауабы осындай. Және соңғы анұсқасының 144 есебі 6 және 11, 9 және 5, 45 сандарына бірдей еселік болатын екінші натурал сан жаз. 6-ға да 11-ге де еселік болатын сан 11-де. Так, ең кіші натурал сан. Екеуіне бірдей еселік болу керек. Екеуіне де бөлінетін сан 66 болады. Екіншінде 9 және 45 сандары болатын. 45-тің өзі болады. Екеуіне де 9-ға да еселік болады, және 45-ке де еселік болады. 6-ға да еселік болады, және 11-ге де еселік болады. Екеуінің ең кіші натурал сан 66 және 45. Так, бұл нұсқасына өтейік. Бонусқасы 145-ші есеп. 69 туристен, 72 туристен, 76 туристен, 119 туристен тұратын топты 3 орынды каюталарға бос орын қалмайтынды етіп орналастыруға бола ма дейді. Тексереміз. Енді бұл жерде есепті шығару үшін 69 үшке бөліп көресіздер. тең болады 23-ке бөлініп тұр, яғни я отырғызуға болады. Егер 69 дұрыс болса, 3 каютаны 3 адамға. Екіншісінде 72 турист еді, 3-ке бөліміз. 24 болады, я болған болады. Үшінші есеп 76 турист, 3-ке бөліміз. 25-тен керек, бір қалды қалады, яғни жоқ дейсіздер, бұл жерде жоқ, болмайды. Қалдықсыз бөлінбейді. Төртіншіде 119 турист, оны біз 3-ке бөлеміз, бізде қалдық қалады, сондықтан бұл жерде жоқ деп жазылыстар. 146-шы есеп. Бір топта 48, екіншінде 36 спортшы бар. Топтар бірден соң бірі қатар жүргенде саны бірден тең болатын етіп, екі сапқа тұру керек. Спортшылар неше түрлі әдіспен сапқа тұра алады. 48 және 36 спортшы. 48-ді 6-ға бөлуге болады. 8 адамнан болады және 36-ны 6-ға бөлуге болады, сонда 6 адамнан болады. Яғни спортшылар неше түрлі әдіспен тұруға болады. Бірінші топта 8 спортшыдан 6 қатар. Екінші топ 6 спортшыдан 6 қатар. Осылай тұра алады. Яғни бұл бізде 146-шы есептің жауабы. 147-ше есепке өтейік. Баған мен жазылған шарттарды қанағаттандыратын екі санын жазып, 14-ші кестені толтырыңдар дейді. Екі кесте берілген, 14-те 1, 14-те 2. Осыны толтыруымыз қажет. 15-тің бөлгіші, 6-ның бөлгіші. 896. Так, 36, 96. Так, 120, 72, 96. Кеселік, 4 кеселік. 12, 21, 39, 20, 35, 35, 44, 77. Түсінікті білем, яғни қиылысындағы сан екеуі де баған бойынша да жол бойынша болу керек. 143. Не осымен біз 147-ші есеп яғни бұл нұсқасының есептерін аяқтадық. Сын нұсқасында 2-3 есептер екен, бірден қарастырып кетейік. Осымен видеоны аяқтайтын боламын. Яғни сын нұсқасындағы 148-ші, 149-ші, 150-ші есептерді осы жерде бірден қарастырып кететін боламын. 148-ші есепте x кіші 71 теңсіздігі дұрыс болатында және 15-ке еселік, 23-ке еселік болатын x-тің орнына қандай натурал санды жазуға болады. Барлық натурал сандар жазып берген. Біріншісінде 15-ке еселік болатын болса 30 болады, 45 болады, 15-ке бөлінетін сан ол бізде 60. Яны 15-ке еселік ретінде енді екінші 23-ке еселік болатын және 71-ден кіші сандар. 69 және 46 сандар бізде еселік болады. Осы түрде жазасыздар. Бұл 148-ші есеп, сын нұсқасының енді 149-ші есеп. Екі жай санның қосындысының мәні дейді. екі жай санның айырмасының мәні екі жай санның көбейтісі мән жай сан бола ма дейді. Бірінші екі жай санның қосындысының мәні жай сан бола ма? Жоқ, болмауы мүмкін. Екі жай сан мысалға 7 және 11. Екеуін қосам 18-18 бөлінеді басқа сандарға, сондықтан ол жай сан бола алмайды. Мен мысал ретінде келтіріп бірден айтып жатырмын. Екі жай санның айырмасының мәні дейді, мысалға жаңағы 11 және 7 алады, 11-ден 7 алатын болсақ, бізде 6 тәп 4 қалады, 4 саны жай санға жатпайды, яғни құрама сан болады. Так, екі жай санның айырмасының мәні жай сан бола ма? Болуы да мүмкін, е? Так, екі жай санның айырымының мәні. Так, бұл да жоқ болады, арасында есептемесеге екі жай санның айырымының мәні жай сан бола ма? Болуы мүмкін, әрине. Так, екі жай санның көбейтіндісінің мәні 11-ді 7-ге көбейтеміз, 77, ол жай сан бола ма? Жоқ, болмауы мүмкін. Сондықтан бұл да жоқ деп жазамыз. Так, 487 санына еселік екі цифрмен аяқталатын 4 таңбалы сандарды жазымыз. Яғни 487-ге еселік болатын сан, 487-ге бөлінетін сан, яғни 150-ші есеп. Так, 2-ге аяқталатын сандар 2922 және 7792 сандары аяқталатын 4 таңбалы сандар жазылады. Яғни осы екі сан 487 санына еселік бола алады. Бүгінге осымен видеомызды аяқтаймыз. Видеоңызға лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Видеоның қаралымына сәйкес келесі видеолар шығатын болады.